Түркістан облысындағы су қоймалары еріген суды қабылдауға дайын. Дегенмен төтенше жағдайдың алдын алу үшін жүйелі шаралар қабылдау қажет. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен апталық аппарат отырысында су тасқыны кезеңіне дайындық мәселесі қаралды. Облыс басшысы маңызды мәселеге қатысты нақты тапсырмалар берді. Көктемгі су тасқынына дайындық туралы баяндаған Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Нұрғали Жүнісов алдын алу шаралары арнайы бекітілген жоспарға сәйкес жүзеге асырылып жатқанын жеткізді. Су қоймалары мен өзендерге күнделікті мониторинг жүргізілуде деген ол қазіргі таңда су қоймалардың толуы орта есеппен 30-35% құрап отырғандығын, өзендердегі су көлемі орта деңгейден төмен ағуда екенін айтты. 2022 жылы алдын алуға жалпы 462 миллион теңге бөлініп, тасқынға қарсы инженерлік жұмыстар атқарылған. Осы орайда 1218 шақырымды құрайтын 680 арықтар мен каналдар қоқыстан тазартылып, 1000 шақырымға жуық қашыртқы арналар механикалық тазарудан өткізілген. Қажетті инертті материалдар мен қаптар қоры дайын. Тасқынға қарсы инженерлік жұмыстар атқарылды. Атап айтқанда, жалпы 1218 шақырымды құрайтын 680 арықтар қоқыстан тазартылып, 952 шақырым қашыртқы арналар механикалық тазартудан өткізілді. Тасқынға қарсы 34900 дана қап, 1000 тоннаға жуық инертті материалдар әзірленді. Түркістан облысында 41 су қоймасы мен 12 су тоғаны орналасқан, басым бөлігі 1932 мен 1970 жылдардың аралығында салынған. Осы орайда Бөген, Қапшағай, Қосқорған, Майдантал, Ырмақ өзен, Рабат, Ащы, Қошқарата су қоймалары мен Қараспан су тоғанының тозығы жеткен. Қазсушар мекемесі тарапынан Көксарай су реттегішін бөгетіндегі ызас сулардың артуын ескере отырып, Шардара мен Көксарайдың су режимін бақылауға алып, бос қордың сақталуы қамтамасыз етілуі қажет. Сонымен қатар Дархан Амангелдіұлы 12 қаңтар күні Түркістан облысы мен Қызылорда облысының прокуратурасында бейне селекторлық режимде жиналыс өткізіліп, тиісті мекемелерге нақты тапсырмалар берілді. Төтенше жағдайға ден қоюға жергілікті атқарушы органдар мен төтенше жағдайлар департамент тарапынан жалпы 2065 жеке құрам, 424 бірлік техника, 5 қайық, 116 мотопомпа дайындыққа келтірілген. Сырдария өзеніндегі қалыптасқан жағдай ерекше бақылауға алынғанын айтқан Нұрғали Жүнісов, жергілікті әкімдіктермен бірлесіп қауіпті жерлерге кезекшілік ұйымдастырылуда дейді. Су режимі мен мұздың жағдайына бақылау жүргізілуде екен. Төтенше жағдай туындауы мүмкін жағдайдағы іс-әрекеттер пысықталып, дайындыққа келтірілген. Осы орайда облыс әкімі Дархан Сатыбалда жауапты орынбасары мен барлық аудан қала әкімдеріне құзырлы мекемелермен бірлесіп аумағындағы қауіпті учаскелер мен гидротехникалық құрылыстарын зерделеп қажетті шаралардың қабылдауын тапсырды. Аудан қала әкімдері көктемгі су тасқыны кезеңіне дайын болу керек. Су тасқынының алдын алу туындауына жол бермеу мақсатында барлық тиісті шаралардың өз мерзімінде орындалуын қамтамасыз етсін. Облыс аумағында бекеттерді нығайту, арық каналдар жүйелерін тазалау жұмыстарын жүргізіліп, гидротехникалық құрылыстардың жағдайы жан-жақты тексерілсін. Біздің өңірдің ерекшелігі жерде том тұрады да, бірақ қар бетіндегі еріп, ары қарай тасқынға айналады. Көп жылдар сондай жағдайға біз тап болып отырмыз. Таулы аймақтар немесе мынандай қыр бар жерлерде қар тез еріп, ол жерге сінбей ары қарай елді мекенге ағып жатыр. Сол сияқты соны алдын ала алу жұмыстарын сіздер басқарып пысықтап шығыңыздар. Апталық аппарат отырысында аймақ басшысы тасқынға қарсы инертті материалдарды және күш пен құралдарды әзірлікке келтіруді және жағдай күрделенген кезде жедел жұмылуды ұйымдастырылуын, төтенше жағдай кезіндегі эвакуациялық іс-шараларды пысықталуын, су тасқынына қарсы іс-шаралар жоспарын толыққанды сапалы орындалуын міндеттеді. Сонымен қатар су тасқыны кезінде күштер мен құралдардың толық дайын болуын тапсырды. Түркістан облысынан Гүлнар Асқарқызы, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.